Баршаңа ассалаумалейкум киносүйер көрермен. Бүгінгі видеода назарларыңызға артық салмаққа душар болып, осы салмақ өзіне проблема айналған Шермен атты кейіпкеріміздің қызықты оқиғасын айтатын боламыз. Видео басталмастан бұрын айта кететін жайт, мен секілді кино түсіргілеріңіз келсе, менің инстаграм парақшам описаниеда болады. Маған YouTube деп жазсаңыздар болғаны. Ал біз бастаймыз. Таңертеңгі таң шапағымен жұмысқа жиналып жатқан басты кейіпкеріміз Шерман теледидардан өзінің сүйікті бағдарламасын қосты. Назар салсақ, онда жалпы шашты жігіт Шерман секілді семіздерді жинап билетіп жатыр. Жалпы артық салмақ мәселесі тек Шерманның өзіне ғана емес, айналасындағы ортасына да зиян тигізе бастады. Бүгінгі күнімізде осыған сай колледжде жүріп үлкен бөксесімен барлық модаға атшылмандарды босатып жібереді. Ченнан колледжде генетик болып дәріс жүргізеді. Айналаға ұшқан атшылмандар әркімнің киіміне кіріп нағыз апокалипсис жасайды. Ченнанның мұндай қылығына директор назарын тыс қылсын ба, кабинетіне қабылдауға шақырып атшылмандардың кесірінен маңызды деп санаған демалушылардан айырылып қалдық дейді. Сол сәтте Ченнанның жеке атшылманның жоғарыдан директордың кофесіне бір құмалақ боғын тастады. Кейін өзі де сол кофенің ішіне құлады. Шерман мұғалім кезекті бір күнінде дәрісін жүргізіп жатты. Тақтаға маңызды формуланы Шерман жазғанда байқамай үлкен қарынмен оны өшіріп тастайды. Мұны көрген зал ішіндегі оқушылар ду күліп мұғалімді мазаққа айналдырады. Сабақтар осылай күліммен өткен соң Шерманды студенттер қайтып сыйласын, олар аудиториядан шығып кете барады. Жалғыз қалғанда әдетінше Шерман сникерс жей бастайды. Бірақ та ол басын киітіп ыңғайсыз позада тұрғанда сынып ішіне химия пәнінің мұғалімі кіріп келеді. Әдемі келген келіншек, бұл айтқанда Шерманға ұнайтын. Шерманның өз басына білімі жетіп артылғандықтан бұл әйел өзіне жақын тартатын. Кейін кешкі ас ішетін уақыт келеді. Шерман және отбасы дастархан басында үстел үстіне құс етінен басқасының бәрі бар десек те болады. Тамақ жетеді. Ал отбасы тамақ жеп отырып арғы адамдарды жамандап, семіздерді мақтай бастайды. Шерман тақырыпты бұрғысы келіп еді, әкесі желін шығарып ауаға улы газын бөлді. Бұл есе фатаны қалғандары да жалғастырады. Ақыры әкесі іш киімін ауыстыруға кетті. Шерманды үйінде анасы ғана түсініп оны жұбататын. Шерманның ішкі жан дүниесіне өзіне лайық орта таппағандығы бойынша мәселе бар еді. Сол түні Шерман химик әйелдің үйіне барып, еше алмастан бірден әйелді кездесуге шақырады. Химик те қарсылық білдірмейді. Үйіне қайта келген Шерман бұл жол қуанышты. Әрине білдей сымбатты химикті сындырып алып отыр. Билеп көңілді жүрген соң теледидардан арықтау жайлы бағдарламаны қайта көреді. Жұма күн кездесуге дейін болса да Шерман арықтауды ойлайды. Сол күні көрген түсінде ол Клараны комға ауыр салмақпен мыжып алғанын көреді. Келесі күндері Шерман әрекет етіп жаттыға бастайды. Мұндай салмақпен бірден жаттықпақ түгілі қозғалу қиын болатындығы белгілі. Бастапқыдан нашар нәтиже көрсеткенімен Шерман жаттығуын тоқтатпады. Солай күндердің артынан күн өтіп жұма күні келіп жетеді. Кездесу клубта орын алады. Шерман мұнда кіргенде орнықты жайғасқан қонақтарға өзінің үлкен денесімен кедергі жасайды. Кейін орнықты жайғасқан соң көңілді кеш өз жалғасын табады. Алайда мұндай керемет көңіл күйді бұзатын адамдар әрқашан табылады. Сахнаға шыққан стендапты жігіт Шерманның алып денесін көреді де барлық әзілдерін осы Шерманға арнап, өзінің өнер көрсеткен уақыттарының барлығын осы Шерманды мазақ етумен болады. Біреуді кемсіту арқылы жасалған әзілдері халыққа ұнап, залдағылар ду күлісті. Тек Шерман мен Клараның көңілі түсті. Химик Шерманды жұбатты. Үйіне жеткен соң бүгінгі алған мазақтарын ұмыту үшін көп тәтті жей бастайды. Солай ұйықтап кетіп бір күні қала ішінде ғимараттармен бірдей болып жүргенін көреді. Оның алыптылығы сонша қала көшелері тарлақ етеді. Шерман үстінде барлығын қопарып келіп Клараға соғады. Оның артынан шыққан жел кәдімгідей Клараға торнадо ойнатып тастайды. Мұндай жағымсыз әрі намысқа тиерлік түстен оянған Шерман ақыры нақты түрде әрекет етіп бастауды шешеді. Түннің бір уағында мотивациясы оянып кеткен Шерман дереу әрекетке көшу керек деп санады. Сол түні Шерман өзінің генетикалық зертханасына барды. Түнімен отырып бар ойлаған адамдары қылатын тұнба жасау еді. Әйтеуір ол арманына бір табан жақын, қолына ұстаған сусынды ішіп қалып еді. Әсер етті ме етпеді ме белгісіз. Әйтеуір бұл Шерман тұрған жерінде талып қалды. Оянса киім ішінде үрізіп жүр. Демек Шерман арықтады. Арықтаған соншалық ол енді ғана өзінің кіндігін көріп тұр. Шерманның да түрі адам танымастай болып өзгерген. Ол енді мұндай денеден еше алмайды. Түрін Бадди атты таныс жігітке ұқсап қалғандығын түсінген ол химик Клараға өзін әшкере етпей сол жігіттің кейпінде бола тұруды жөн санады. Солай химик әйел Карломен кездескенде Баддидің рөліндегі ол әйелді кездесуге шақырады. Сол сәтте Шерменнің ішкен дәрісінің әсері қайта бастағанын түсініп, химикпен тез қоштасады. Сәлден соң сол баяғы толық Шермен өзінің сабағын өткізуге аудиторияға келеді. Бұл сәтте студенттердің арасында директорда отырған еді. Баддидан кездесуге шақырып алған Карло жерегі елдің әдетін жасап, әлі күйеу емес болса да Шерменнен ұрса сұрады. Оның ойынша бұл жай кездесу болғанмен Бадди кейпіндегі Шерманның өз ойлағаны бар еді. Біріншіден ол кешке 1 сағат кешігіп келеді. Кейін барлығының назарын өзіне аударып, Карлодан кешірім сұрайды. Бұл күн кездесу
кездесуде өткен жылы стендапер сахнада өнер көрсете бастады. Шерман одан кек алуға көшті. Өзінің өтінді әзілдерін стендапер жігітке жаудырып, оның ақсиған алдындағы екі тісі мазақтап тастайды. Шерманның әзілдері өтімді болып, мұндағы көрермендер жартылып күледі. Бірақ та намысы жерге тапталған жігіт Шерманға жұдырығала жүгіреді. Шерман жас бала емес, төбелес бәуре болмай жас жігіттің шаурасын тез тындырады. Барлығын қатырып тастап, өзін керемет сезініп отырған сәтте Шерман кештің ең маңызды тұсына келіп қалған еді. Уақытта осыны күткендей Шерман орнына келіп жайғасқанда дәрі уақыты келіп, ол семіріп кетпей тұрғанда шығып кетеді. Асығыс күйде Шерман көлігіне отырғанда оның соңынан лаборант жігіт те көреді. Магдиевне тұрған жаңағы жігіт бірер секунд ішінде алып денелі семіз Шерманға айналады. Көлік ішіндегі жас жігіт те таңғалып қалады. Шерман семіріп кетуінен соң көлік оны көтермей, ақыр аяғында шұғыл проблемаға айналады. Ертесі күні Шерман мектепке барса, оны екі есе оғлағына жетіп сұрқайланған түрмен директор қарсы алады. Кешке бет алған көлігін Шерман колледждің ақшасынан жұмсаған еді. Ал сол айғақтар мына директордың қолында тұр. Бірақ та Шерманда жұмыста қалу мүмкіндігі бар. Ол үшін профессор өзінің өнертабысын спонсорлар алаңында ақтап дәлелдеп шығуы тиіс. Колледжден шыққан соң Шерман өзінің кейпінде Карламен кездеседі. Кешке бади түрінде қызға ештеңе түсіндірмей кеткен соң, Карла да өзінің кеште болған біртүрлі оқиғасын Шерманға айтуда. Сол күні Шерман қызды өзінің отбасымен бірге тамақтануға алып келеді. Әдеттегідей дастархан үсті толған тамақ, барлық ауыздары жыртылғанша тамақ жеуде, ал отбасы мүшелерінің айтатын әңгімелері одан да ұярлықтай. Анасы басқаналарша 30-ға келген өгіздей Шерманды баладай мақтап, оның жақсы қырларын айтып шықты. Дастархан үстінде әңгіме айтылсын мейлі, бірақ әкесінің болашақ келіні келіп тұрғанда жасаған тірлігі қате болды. Ол әдетінше тұрсы жыртылғанша жел шығарды. Осындай ыңғайсыз кездесуден соң Шерман қызды үйіне шығарып салу кезінде кешірім сұрайды, алайда Карло үшін бұл ештеңе емес. Карло кездесу соңында бади жайлы кешегі кештен соң уайымдап қалғандығын айтады. Сол күні қайта зертханаға оралған Шерман ертеңгі кездесуге бади бейнесінде барам деп шешті. Ол спонсорлармен бади болып сөйлеседі және сол кездесуге Карланы шақыратын болады. Лаборант жігіт бір қауіпті сезгенде ұстазын тоқтатпақ болады. Алайда Шерман есікті сырттан жауып кете барады. Кеш басталғанда бади мен Карлаға директор келеді. Оның айтуынша Шерман әлі келмеген екен. Ал Карлоның алдында бади кейпіндегі Шерман еді. Карло жігітіне Шерманның орнына шығып бер дейді. Ал осы сәтті күткенде Шерман өзінің арықтыратын қоспасын таныстыра бастайды. Кейін зал ішінде отырған май салбыраған әйелдермен жіптей болған әйелдерді салыстырып көңілді таныстырылым жасайды, бірақ қатты ерсіленіп кетті ме кім білсін. Әйтеуір таныстырылымның соңы жаппай биге ұласып, ақыр аяғы бұл кештің жалғасы Шарменнің үйіне барумен аяқталады. Ал залда би басылған кезде ақ Карло жігітіне ренжіп кетіп қалған болатын. Ертесі күнді әрестері біткен соң Шермен ұйқыдан оянады. Оған қоса кешке түнімен көздері жіп болғанша қуған достары жанында бар еді. Сол уақытта үй есігін қағып Карло кіреді. Ол Шарменді басқалармен көргенде ренжіп кете барады. Бұл Шерманның естіген жаңалықтарының басы еді. Жұмысқа барса оны қуып жіберген, ал кешегі бади кейпіндегі таныстырылым үшін бар марапатты шын мәнісіндегі бади алып жатыр. Теледидарда бади мәз болып Шерманға қудырымен алғысын айтады. Барлығы шиеленісіп кеткен соң жіберген қателіктерін жыртау үшін Шерман кешке келеді. Мұнда жиналған қауым бадиді бүгінгі өнертабысын таныстырады деп күтуде. Ал ашуланған Шерман өзінің ойлап тапқан өнертабысын басқалар алып алмас үшін барлығын су құбырына ағызып жібереді. Алайда бұл әрекеті пайдаға келмеді. Бади мұның бәрін ойластырып қулыққа басқан екен. Енді ол 2 литр дәріні ішіп алып мәңгі осы денеде қалмақшы екен. Бади кешке келгенде өзін мықты санап, басқаларды түртіп түйсімен болады. Солай жүріп директормен дирекция жаздады. Бұл сәтте Бади ішкен дәрісінің кесірінен тестостеронын көтеріп алған еді. Сосын сахнаға шыққан ол біресе семіріп, кейін дәрісін ішіп қайтадан арықтайды. Көрермен қауым оған қошемет соқты. Бірақ та әр нәрсенің өзінің шегі бар дегендей, дәрінің кері әсері болып дене ішіндегі Шерман жеңіп шықты. Ол бұрынғы қалпына қайта енді. Жігіт барлығынан кешірім сұрап кетіп бара жатқанда Карло келеді де Шерманды кездесуге шақырады. Осылайша фильм соңына жетті достар. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесіде кездескенше аман сау болыңыздар.